Ассаламу алейкум, жарыс десе жалындап тұратын жанкүйер қауым. Бұл спорт сағаты бүгін жексенбі, мен Арнат Дүйсен. Біз бүгін ауыр атлетикадан жаттығу жасап, Алматыда өткен спорт күні жайында толығырақ айтатын боламыз. Елімізде спорт күні тамыз айының 3-ші жексенбісінде аталып өтеді. Оңтүстік Астанада спорт күні таңсәріде әуесқойларға арналған Tour of World Class 3-ші кәсіби веложарысымен бастау алды. Спорттық шараға қатысқан 600-ден астам әуесқойлар шассе және маутин байк түрлері бойынша бақ сынады. Былтырғы жарыс қазақстандықтардан басқа Ресей, Тәжікстан, Қытай, Ұлыбритания, Испания және Түркия азаматтарын жинай алды. Биылғы веложарысқа қатысушылар еліміздің түкпір-түкпірінен келді. Әуесқойлар Розбакиев, Левитан көшелерінің қиылысынан Әл-Фараби даңғылына дейін, Әл-Фараби даңғылы Розбакиев көшесінің қиылысынан Достық даңғылына дейін, шығыс айналма жолы мен Хайлиуллин көшесі Талғар даңғылы мен Құлжа даңғыл бағыты бойынша өзара мықтыны анықтады. Tour of World Class веложарысы дәстүрге айналды. Біз осы велобайгені жыл сайын спорт күніне қарсы ұйымдастырамыз. Барлық спортшыларды спорт күнімен құттықтаймын. Бүгінгі күні Алматыда велоқозғалыс қарқынды дамып келеді. Әр жексенбі сайын велошерулер өтіп тұрады. Мақсатымыз осы веложарыс арқылы велоспорт әуесқойлар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Биылғы жарыстың өзгешелігі, жарыс жолына шыққан әрбір қатысушы арнайы медальдармен марапатталды. Осы жылы жарысқа аздап өзгеріс енгізілді. Тұңғыш рет 12-14 жас аралығындағы жасөспірімдер қатысты. Олар бірінші болып жарыс жолына шықты. 14 шақырымға шапқан 20 жеткіншектің бәсекесі көргеннің көз айымын қандырды. Балалар арасында бірінші болып мәре сызығын 13 жастағы Даниил Пушкарн егесті. Мен үшін жарыс жолы оңай болмады, дегенмен қолымнан келгенінің бәрін жасадым. Бұл веложарысқа арнайы дайындалмадым. Жай өзіме сенімді болғандықтан жеңіске қол жеткізіп бірінші орын алдым. Ал ересектер 30 шақырымды құрайтын жарыс жолында сынға түсті. Олар жас ерекшеліктеріне қарай 8 топқа бөлінді. Маутин байк категориясында 49 минут 23 секунд нәтиже көрсеткен Евгений Асафов жеңімпаз атанса, шоссе түрінде 45 минут 12 секунд көрсеткішімен Геннадий Крупиков үздік шықты. Оңтүстік Астанада спорт күнін тойлау Авиатор стадионында жалғасын тапты. Спорт күнінде алматылықтар мен қала қонақтары бақтарын шағын футбол, волейбол, қол күресі, арқан тарту, гір спорты, асық ату спорт түрлерінен сынап көруге мүмкіндік алды. Ең басты мақсаты бұл жалпы Алматы қаласының тұрғындары және балалар үлкен. Спасибо, Тишин родитель, вы очень классный, нам понравилось, честное слово, до скорых встреч! Осылайша Алматының халқы спорт күнін атап өтті. Бұл спорттық іс-шара спорттық Алматы бұқаралық спортты дамыту бағдарламасы аясында ұйымдастырылып, тәуелсіздіктің 25 жылдығы мен Алматы қаласының 1000 жылдық мерейтойына арналды. Ұлттық құраманың ойындарын жеті қадағалап жүретін жанкүйер ретінде айтар болсам, өзіміздің есімізде 2015 жылы Астана аренада Қырғызстан мен Қазақстан арасында жолдас кездесу өтті. Сол кезде 7-1 есебі тіркелген болатын. Бұл енді біздің ұлттық құраманың тарихындағы бір айтулы күндер деп айтуға келетін шығар. Осы биіктен қазіргі жағдайға қарап тұрсақ, Қырғызстан құрамасы да бір жылдың ішінде әжептәуір өзгерді деп айта аламыз. Сондықтан екіншіден Қазақстан ұлттық құрамасына жаңа бапкер келді, бапкерлік құрама ауысты, жаңадан ойыншылар қосылды. Осылардың барлығын жинақтап келгенде, негізінде менің ойымша Қырғызстанмен өтетін матч біз кемінде бір 3-0, 3-1 есебімен ұтамыз деген ойдамын. Қырғызстан құрамасын әлсіз деп айтуға келмейді, өйткені ол жерде Германияда, Түркияда, жаңағы Таиландта, Ресейде өнер көрсететін футболшылар бар. Сол елдердің чемпионаттарында ойнап жүрген футболшылар Қырғызстан ұлттық құрамасының сапында. Біздің ұлттық құраманың сапында жаңа ойыншылар бар. Өте бір өзінің позициясында мықты ойнай алатын, интеллектуалды тұрғыда ойлай алатын, алаңда ойнап қана емес, ойланып ойнайтын футболшылар бар. Осыларды ескере отырып және Талғат Байсуфиновтың соңғы нәтижелеріне сүйенсек, біз Қытай құрамасымен кездесу өткіздік, Әзербайжан құрамасымен кездесу өткіздік, екеуінде де жеңіске жеттік. Және осы құрам, осы біздің қазіргі құрам өте бір байқанда көңілден шығады деп айтуға болады. Бізде ілгерілеу бар, бізде келешекке сенімен қарауға болады. 2018 жылғы Ресейде өтетін әлем чемпионатына Қазақстан үлкен мақсаттар қойып отыр. Және жаңадан тағайындалған бапкер, яғни Талғат Байсуфиновқа осы әлем чемпионатына өту үлкен бір міндет ретінде қойылды.
Біздің топқа келетін болсақ, біздің топта Польша, Дания, Черногория, Армения және Румыния құрамалары бар. Осы құрамалардың ішінде енді басты фаворит ретінде Польша мен Дания құрамасын айтар едім. Өте ойындары жинақ енді, былай айтқанда еуропалық деңгейде, әлемдік деңгейде өнер көрсетіп жүрген құрамалар. Және Румыния құрамасын айта кету керек. Ал Армениямен біздің тереземіз тең. Бірақ бұл жерде бір нәрсені ескеру керек. Қазіргі таңдағы Қазақстан ұлттық құрамасының жаңаруы, жаңа бір лептің келуі біздің ойынымыздың. Бұрындар егер ойынның соңына қарай біз гол жіберіп алып жататын болсақ, қазір біз гол жібермеуге ұмтыламыз және қорғанысымыз түзелді. Одан кейін шабуылымыз шыңдала бастады. Яғни біздің орталық шептен алға қарай асырылған доптарды, былай айтамыз, орысша айтқанда реализация, яғни жүзеге асыру, ол бір өте жолға қойылып келе жатыр. Шабуылшылар бар мықты, соның барлығын, бапкер қойған міндеттің барлығын орындайтын. Сондықтан менің ойымша оптимистік көзқараспен қарағанда біздің 2018 жылғы әлем чемпионатына баруға толыққанды мүмкіндігіміз бар және құқығымыз да бар. Елбасы 31-ші жазғы олимпиада ойындарының чемпиондары мен жүлдегерлерін марапаттауға арналған салтанатты рәсімге қатысты. Рәсімді ашқан мемлекет басшысы барша қазақстандықтарды ұлттық құраманың Рио-де-Жанейродағы 31-ші жазғы олимпиада ойындарында табысты өнер көрсетуімен құттықтады. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық құраманың жаттықтырушылар құрамына, олимпиадашылардың отбасыларына және барша қазақстандықтарға сайыста қолдау білдіргендер үшін, ал спортшыларға нағыз бәсекеде көрсеткен ерік-жігері мен олимпиадалық даңққа ұмтылысы үшін алғыс айтты. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев рәсім барысында олимпиада чемпиондары мен жүлдегерлеріне мемлекеттік награда тапсырды. Елордалық Астана командасы Батэ клубын жеңіп, Еуропа лигасының топтық кезеңіне шықты. Беларусьтің Батэ командасымен қарымта кездесуінде Астана тең ойнады. Борисов аренада өткен ойынның бірінші таймы алаң иелерінің пайдасына шешілді. 1-0. Батэ форварды Михаил Гордейчук 27-ші минутта есеп ашқан. Ал ойынның екінші таймының 49-ші минутында Неманья Максимович бұрыштамадан берілген допты қарсылас қақпасына дәл баспен бағыттап есепті теңестіре білді. Твумаси 76-шы минутта 2-1 есебімен Астананы алға шығарған. Кейін 89-шы минутта Астана қорғаушылары айып алаңында ереже бұдып, француз төрешісі 11 метрлік айып добын белгіледі. Оны Стасиевич сәтті орындап, тараз басын теңестірді. Нәтижесінде ойын 2-2 есебімен аяқталып, екі матчтың қорытындысы бойынша 4-2 есебімен Астана клубы Еуропа лигасының топтық кезеңіне жолдама алды. Еске сала кетейік, командалар арасындағы алғашқы ойында елордалық клуб 2-0 есебімен жеңген болатын. Шағын футболдан Қазақстан құрамасы Таиландта өткен халықаралық турнирде топ жарды. Бұл жарыста үш кездесу өткізген жерлестеріміз бір рет жеңіске жетіп, екі рет тең ойнады. Тұсаукесер бәсекесінде біздің жігіттер Иранмен ұпай бөлісті. Есеп 3-3. Келесі кездесуде Жапонияны 9-0 есебімен тасалқан етті. Соңғы бәсекеде жерлестеріміз Таиландпен тең түсті 3-3. Алаң иелерінің қақпасына Дуглас 2 доп салса, тағы бір голдың авторы Павел Таку. Сөйтіп Қазақстан мен Таиланд 1-1 ұпай жинағанмен доп айырмашылығы жағынан біздің команданың көші ілгері болды. Естеріңізге сала кетейік, бұл күндері Қазақстан құрамасы 10 қыркүйек пен 1 қазан аралығындағы Колумбияда өтетін әлем чемпионатына дайындалуда. Бұл жарыста әр құрлықтың үздік 24 командасы күш сынасады. Жерлестеріміз Е тобында өнер көрсетеді. Біздің қарсыластарымыз Аргентина, Соломон аралдары және Коста-Рика. Жеңіл атлетикадан Лозаннада Гауһар лигасы атты турнир өтіп жатыр. Қазақстандық спортшы Ольга Рыпакова үш қарғып секіруден Колумбия мықтысы Катерин Ибаргуэнге ғана есе жіберіп, екінші сатыға табан тіреді. Қола грек қызы Параскеви Папахристудың қоржынында кетті. Еске сала кетейік, Рио олимпиадасында Ольга спорттың осы түрінен 14.174 метрді бағындырып, қола медальді еншілеген болатын. Жүзі алдағы қойып көрдіңіз. Уағы алейкім сіз. Жаттығы жақтан жақтығы. Иә, иә. Жаттығыларыңызға бізде қосып көтейік. Ең алдымен ауыр атлетикада нені білу керек, қадамын жерге салу керек. Ең бірінші, енді бізде барлық спорттағыдай қыздырумен бастау керек. Жаңа бас, қол, аяқ, шынтақ, иық бәрін соң қыздырып, оған соң содан кейін барып штангын ұстап, жаттығуды жалғастыруға болады. Оның бәрі жарақталған. Иә, әрине, ол ең бірінші қолданатын нәрсе ол. Ендеше бастайын? Жарай. Бастан бастайын. Ең бірінші. Оңға. Солға. Жақсылап қыздырып аламыз. Келе жатып, енді иығымыз. Иығымызды. Бұдан ішке, сыртқа. Жақсылап қыздырып аламыз. Қол иықтарымыз айтады. Өйткені бізде қол толық жұмыс істейді. Қол.
келесі жылда қарамыз. Біз енді көп жарақат белден болғандықтан беліміз жақсылап қызырып алайық. 2-3 жатты ғой. Оңға, солға. Енді келесі дземіз. Енді ауыр атлетика 90% жұмысты аяқ атқарғандықтан жақсылап дземіз қызырып алайық. Келесі соңғы жаттығуымыз қолықпен кистіміз. Енді штанг көтергенде бізде штангыда екі жаттығу бар. Біріншісі рывок, жұқа көтеру. Екіншісі талшық, ол серпе көтеру. Бізде жаңа рывоктан бастағандықтан мына босатпаңыз, мына қысып тұрады, бүйтіп жаймен бүйтіп отырасыз. Бес штангасыз ақын отырып көріңіз бірінші. Штангасыз ақын отырып көріңіз. Жақсы, бел босатпа. Табырыңыз отырып көріңіз. Кенден ол. Шашаңызды. Ол жақсы, енді бір рет отырып. Бірегілі үйрен олар, сосын жаңа негізді. Ал бұл сатпаймыз. Ақырын отырамыз. Болды. Сөз. Арнатын енді жұлқа көтеруді бітірдік. Енді келесі жаттығуымыз серпе көтеру. Оған күш көп қажет ететін жаттығу. Енді сол үшін келесі жаттығу өтейді. Бұда жаңа осында тұрамыз. Бірінші кеудеге алу. Сосын кеудеден жоғары қарай көтеру. Бірінші былай тұрасыз. Шынтаңыз қайырасыз. Жоқ, бұл кезде қатты отырып керек емес. Кішкене тұрыңыз. Аяқ жинаңыз, аяқ жинаңыз. На уровне. На уровне плеч сидит, да? Стоп. Мы на кол блэхан какой-то рукой. Осы кезде, оно тисе и септель мере лады бізде. Міне. Міне, осы. Осы балжмен тұру керек. О, отырып. Енді кішкене төмен қарты отырып барып, жоғарыда секіру керек, аяқташып жүру керек. Вот жақсы. Аяғыңызды ашып қоймай қойдыңыз былай қаратай. Енді мынаны былай қаратай ашу керек аяқ. Қаптыра қаш. Үлкен вес үстіңізден келгенде, үлкен вес келгенде есептен болады. Сол үшін қатып қалу керек та. И секірін. О, жақсы, жақсы, жақсы. Жақсы. Көтеруге болмайды, бұл жігіттердікі. Менікі ма деп қалдың ма? Жоқ, жігіттер көтереді. Бүгінгі жаттығуымыз осы. Құрметті көрермендер, енді мен базарға барсам, келіншегімнің барлық сөмкесін көтеруге күш жинаған сияқтымын. Спортпен шұғылданыңыздар. Рахмет. Жақсы. Спорт сағат өз жұмысын жалғастырады. Бүгінгі спорт тұлға Айдарының қонағы кәсіпқой бокста ел мерейін үстемдетіп жүрген Батыр Жүкенбаев. Батыр, біздің арнамызға сұхбат беру үшін уақыт тапқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Ең алғашқы сұрақ, енді өткенге оралсақ, боксқа қалай келдің? Жалпы өзің қай жақтың тумасысың? Мына көрермендер білсін, танысын, руың қандай?
Мен негізі өзім Чу өңірінің тумасымын. Негізі осы боксқа 13 жасымда келдім. 13 жасымда сол Чуда 6 сынып қо. 6 сыныптан бастап дайындалдым. Ең алғаш жекпе-жегім есімде болғанда сол 6 сыныпта болды Тараз қаласында. Ең алғаш жарысында негізі 3-ші орын алғам. 3-ші орын алдым. Полуфиналда ұтылып қалғам негізі. Мұрным қанап. Боксқа деген сондай бір андай екінші рет бір боксасым келмей қалатындай бір сезіммен қайтқан болатын негізінде. Мен негізі Чудың қасында бір Еспе деген ауылдамын. Сол ауылға барған кезде жаңағы әке-шешем бәрі 3-ші орынды құрметтеп күтіп, бәрі шулап, бүткіл ауыл шулағаннан кейін боксқа деген қайтқан жаңағы желание дейді ғой, ниетім ашылып. Сөйтіп қайтқан боксты жалғастырып, мен әлі күнге дейін бокста келе жатырмыз. Осы Алматыда спорт школа бар, дарынды балаларға арналған. Қазіргі таңда шаңырақта орналасқан. Сол спорт школаға 8-ші класында тапсырдым. 8-ші класында отбор өтіп, спорт школаға қабылдандым. Сол 8-ші кластан бастап менде осы бокстың ең бір қызу бір жұмысы басталды деп айтсам болады. 8-ші клас. Содан 11-ші кластан кейін, 11-ші класқа дейін сияқты оқыдым. 11-ші сыныптан кейін осы мынау қазір отырған осы РКС деген спорт колледжіға түстім. Осы спорт колледжіде біраз өзіміз жаңағы тәжірибе дейді ғой. Тәжірибемізді алдық, біраз тер төктік. Қазір де мысалы қанша шет мемлекетке жол жүріп келіп, сол жақ дайындалып, осы залымыз өзімізге ыстық болып тұрады. Өзім негізі Ұлы Жүз руым негізі ыстық. Қонаев атамыздың ұрпағынанбыз. Әуесқой бокста национальный сборныйда болдым. Көптеген халықаралық турнирлерде өттім. Бірақ та бірінші номер болмадым негізінде. Ал енді кәсіпқой боксқа оралатын болсақ, кәсіпқой боксқа қалай келдің? Жалпы осы кәсіпқой боксқа ауысатын адамдардың бойында бір қасиет болу керек па? Қасиет болғанда ең бірінші адамның өзінің ынтасы деп ойлаймын. Өйткені біздің қазіргі таңда біздің қазақ елінің боксшыларының тәжірибесі өте мол. Бізде айтады ғой, біздің жаңағы қазақ елінің жаңағы школа боксы өте қатты жоғары деңгейде. Өзімнің де осындай кәсіпқой боксқа ауысам деген ниетім болды негізі басында. Сондай ниетпен жүргем, сосын өзім сұрадым, іздестірдім кәсіпқой боксын жолдарын. Америкаға барым келді, ол жақпен сөйлестім. Одан кейін осы Канада елінен жақсы ұсыныс келді маған. Жаңа контракт дейді ғой, жақсы контракт. Мені келісім шарты бүткіл жаңа маған керекті қалайсың болайын. Олардың жаңа контрактісі маған ұнады да. Ұсыныстары ұнады. Сонымен 3 жылға келісімшартқа отырдық. Кәсіпқой боксқа ауысқаныма 1 жыл көлемі болды. 1 жылдай көлемінде болды. Қазір Канада еліндемін. 4 жекпе-жек өткіздім. 4-теуінде жеңіске жеттім. Алланың қалауымен. Иә, енді 4 рет жеңіске жеткеніңді бүкіл барша қазақстандықтар біледі деп ойлаймын. Енді бәріміз қуандық қой ол кезде. Енді алдағы жоспарларыңмен бөліссең. Алдағы жоспар енді Алла қаласа осы келе жатқан сентябрь айының ортасында бойым болады, бұйырса. Соған дайындық жалғастырудамыз. Енді осы жолы ұзаққа кетіп бара жатырмын. Бір көлемінде бір 4-5 ай. Қыста декабрь айында келіп қалуым мүмкін. Денсаулығымыз жақсы, жарақат шыққандай не болмаса, негізінде бір 4 бой өткізетін шығармыз деген ниеттеміз енді. Алла бұйырса, енді оған дайындығымызға байланысты, денсаулығымызға байланысты соған келе, сол кезде көрерміз. Рахмет саған, Батыр, уақыт тауып келгеніңіз үшін, сырлы сұхбат бергеніңіз үшін. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз, спорт тұлға айдарының бүгінгі қонағы болған кәсіпқой боксшы Батыр Жүкембаев. Рахмет, енді сен онда жеңістерге жете бер, біз мұнда қуаныштарыңмен бөлісіп жүре берейік. Рахмет үлкен. Бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Біз сіздермен алдағы жексенбіде қайта қауышатын боламыз. Өмір атты жарыста әрбіріміз жеңіс тұғырынан көрінейік. Келе жатқан Конституция күні құтты болсын. Алматы арнасы қосулы болсын.